Барлықтарыңызға сәлем. Сіздермен бірге Дана мен денсаулыққа каналы және жалпы тәжірибелік дәрігер Дана Асқарқызы. Бүгінгі тақырыбымыз бұл бауыр және өт жолдарын үй жағдайында қалай тазалау болып табылады. Бұл тақырыпқа оралмас бұрын сіздер менің арнама тіркеліп қойыңыздар, комментарий жазып, лайк басып қойыңыздар. Бұл менің каналым үшін үлкен қолдау болар еді, және де мен сіздерге де разы болып қалар едім. Бұл тақырыпты қазіргі кезде өте көп адамдар талқылап жатыр. Бауыр және өт жолдарын тазалау, үй жағдайында қалай тазалаймыз деген секілді. Біріншіден, қазіргі кезде бауыр мен өт жолдарын тазалайтын негізсіз әдістер көбейіп кетті. Солардың қатарында мысалы лимон мен май қосылған әдіс болсын, және де магнезия арқылы бауыр өт жолдарын тазалаймыз деген секілді көптеген жаңағыдай негізсіз ақпараттар пайда болды. Және осы ақпараттарды мен пайдасыз деуімнің себебі, бұл заттарды өте көп қолдану барысында организмде жалпы өт жолдарында тастың пайда болуы көбейген, және мысалы PubMedте қарай барысында, зерттеу барысында адамда осы әдістерді қолдану кезеңінде өт жолдарында тас пайда болып, соңы хирургиялық отамен біткен деседі. Сонымен қатар жалпы бауыр және өт жолдары бұл негізінен организмдегі бауыр бұл өте өзіндік жаңағыдай өз-өзін тазалауға, жалпы улы заттарды, токсиндерді бейтараптауға, ыдыратуға өзіндік әсерін тигізетін бірден бір орган болып табылады. Бірақ та қазіргі кезде менің қабылдауыма өте көп жалпы бауыр және өт жолдарының мәселелерімен келіп жатады, және ультрадыбыстық зерттеу әдістерінде жаңағыдай бауырдың май басуы, жировой гепатоз немесе диффузные изменения в паренхиме печени деген секілді, одан кейін застой желчи деген секілді қорытындылармен келіп жатады. Бұндай осындай сізде жалпы ультрадыбыстық зерттеуде сізде осындай қорытындылармен келсеңіз, онда бұл деп отырғанымыз сіздің бауырыңыздың және өт жолдарыңыздың бұзылуының бастапқы белгілері десек болады. Және бұған негізіне көбінесе біздің жалпы қолданып жүрген тамақтарымыз өзіндік әсерін беріп жатады. Ол рас. Үй жағдайында біз бауыр мен өтті тазалаймыз деген тақырыпқа келейік. Ең біріншіден сізде мысалы ультрадыбыстық зерттеу әдістен асцит, гепатомегалия, одан бөлек цирроз печени, немесе эластометрия, фиброскан сияқты әдістерден фиброз печени болатын болса, немесе тасты холецистит, яғни өтіңізде тас болатын болса, онда бұл мен айтып отырған әдістер сізге көмегін бермейді. Алдын ала айтып қояйын, және де бұл қорытындылармен сіз тек дәрігердің қабылдауына баруыңыз керек, және керекті емді аласыз. Ал оған дейінгі сатыларға, яғни келетін болсақ, сізде мынандай көріністер байқалуы мүмкін. Ол біріншіден іштің қатуы, қан қысымының көтерілуі, және де іштегі газдың жиналуы, іштің кебуі, одан бөлек ауызға қышқылдамның келуі секілді, және де мысалы кейбір адамдар толық болады да, және де ол толық болғанмен қоса арықтау қиындап кетеді. Және денедегі кейбір көгерулердің пайда болуы, созылмалы шаршағыштық, тәбеттің нашарлауы, және де розация. Розация деп отырғанымыз бұл беттің екі беттің бөлігінде жалпы қып-қызыл дақтардың пайда болуы. Мына жерде қазір суретте көрсеткендей дақтар пайда болады. Жаңағыдай белгілер сізде пайда болатын болса, онда сіздің бауыр және өт жолдарыңызға кішкене болсын зақым келген деген сөз. Және осы сәтте сіз осыны байқасаңыз, ультрадыбыстық зерттеуге түсіп көріңіз, және де жировой гепатоз немесе диффузные изменения паренхимы печени, застой желчи деген секілді қорытындылар болатын болса, онда мен айтатын кеңестерді сіздер қолданып көріңіздер, және де сіздерге көмегін беруі мүмкін. Бірінші ол су. Яғни жеткілікті мөлшерде суды ішуді мен әрбір видеомда айтамын. Судың организмге берер пайдасы да өте зор, және де жалпы
сіздің салмағыңызға қарай есептеу барысында жалпы қыс мезгілдерінде примерно 1,5-2 литрдей күніне, ал жаз мезгілдерінде 3-4 литрге күніне дейін су қабылдауыңыз керек, яғни таза су. Жаңағыдай чай, кофе, басқа да сұйықтықтардан бөлек. Екінші, тер шығару, яғни тер бездерінен тердің шығуы арқылы біздің организмімізде тағы бір орган, ол тері. Яғни теріден, жалпы тер бездерінен тер шығару арқылы кейбір зиянды заттарды біз организмнен шығарамыз және соған қарай детоксикация жасаймыз. Бұл көптеген физнагрузка, яғни жүктеме жасай отырып организмнен теріні шығаруымыз керек. Және бұл өз кезегінде организмде адреналин гормонын бөледі, керекті стресс гормоны кортизолдың деңгейін төмендететін болады. Және осыған сәйкес біздің организмімізде кішкене болсын тазалану байқалады. Бірақ та кейбір жағдайда, яғни баня, сауна секілді жағдайда барып тер шығаруға да болады, бірақ та бұны ұзақ уақыт қолдану жалпы организмге зиян десем болады. Одан бөлек, жалпы бауырдың ең басты өзінің қызметі самоочищение, яғни өз-өзін тазалайды. Соған байланысты үшінші айтатыным ол ашығу. Яғни аптасына 1 мәрте, 2 мәрте болсын дұрыс тамақтарды, жаңағыдай кейбір тамақтарды шектей отырып, организмді тазалауға мүмкіндік туады. Және одан кейінгісі фастфуд, яғни жаңағыдай көп өндірілген, ультраобработанный өнімдерді көп жеу біздің организміміздің улануына әкеледі. Оның ішінде фастфуд, чипсы, жалпы фри, тез дайындалатын өнімдер осы топқа кіреді. Және осыларды көп қолдану негізінен бауырдың өттің жолдарының бұзылуына әкеледі. Және осыларды сіздерге шамалы болсын рациондарыңыздан шектеуіңізді сұрайтын едім. Және кейбір өнімдерден көкөністік шырындар дайындау. Оларға мысалы сельдерей болсын, қызылшадан болсын, керекті өзіңізге қажетті смузиларды дайындасаңыз болады. Қазіргі кезде интернет желісінде смузилардың рецептілері өте көп, және олардың пайдалары туралы да өте көп ақпараттар бар. Олардың барлығы организмге пайдалы, сіздерге қолдануға рұқсат берер едім. Және де калий көп өнімдерді қолдану. Олардың ішіне жалпы жасыл өнімдер кіреді. Жаңағыдай қияр, сельдерей, жаңа айтылған көптеген шөптер, жасыл шөптердің барлығы осы топқа кіреді. Бірақ бананды сіздерге жаңағыдай абайлауыңызды сұраймын қолдану барысында, өйткені сізде инсулин резистентность болатын болса, бұл бананды көп қолдану қант диабетінің пайда болуына әкеледі. Сол үшін барынша абай болғандарыңыз дұрыс, бірақ жасыл өнімдерді көп қолдану жақсы өзіндік пайдасын беретін болады. Ендігі, жалпы организмге калий өте жақсы мөлшерде керек, күніне 5000 микрограмм күніне керек болады. Және оны біз осы өнімдерден шамалы жеткілікті мөлшерде ала аламыз. Сондай-ақ гепатопротекторлар, олардың барлығын дәрігердің қабылдауымен ішесіз. Тек қана мен сіздерге қазіргі видеомда ол қандай препараттар ішу керек екенін айтпаймын. Жалпы осы гепатопротекторлар тобына кіретін барлық препараттарды сіздерге жалпы ұсынатын едім осы бауыр қызметін жақсартуда. Соңғысы мен айтайын деп отырған өнім бар, ол Blackwish New Wave компаниясының өнімі, ол детокс, жалпы организмді тазалау деп қызметін атқаратын өнім болып табылады. Және де оның ішіне осы бауыр өт жолдарын тазалауда кіреді. Бізде жасуша жалпы судан тұрады барлығы, және біз жаңағыдай зиянды әдеттерді по-любому жасаймыз, және де осы жасау барысында біздің бауыр жасушалардың сырты
жаңағыдай май басылып қала береді. Өзіндік жаңағыдай май болсын, белгілі бір заттармен қапталып қалады, зиянды заттармен, және де оған белгілі бір мөлшерде организмге керекті өнімдер, витаминдер кіре алмай қалады. Және осы өнімдердің кіре алмау нәтижесінде біздің организмімізде жаңағыдай дұрыс емес симптомдар пайда болады. Осы өнім негізінен сол деңгейде тазалау, жасушалық деңгейде тазалау қызметін атқарады. Оның құрамында гумин, фульва қышқылы, инулин, дигидрокверцетин, магний гидраты, лаванда липосомасы бар. Және де олардың әрқайсысының өзіндік пайдасы бар, өзіндік жақсы әсері бар. Олар мысалы гумин фульва қышқылы бұл негізінен жаңағыдай өсімдікте, жануарларда жаңағыдай қоректендіруде топырақтың құрамында болатын өнімдер болып табылады. Және де бұлар жаңағыдай өзіндік құнарлылық бере отырып, өсімдіктердің, жануарлардың ағзасының дамуына жаңағыдай әсерін береді. Одан кейін инулин бұл деп отырғанымыз пребиотик. Ол пребиотик дегеніміз организмдегі ішек микрофлорасын қалпына келтіретін жаңағыдай керекті бактериялардың қоректенетін ортасы болып табылады. Осы пребиотиктердің әсерінен жалпы организмде жаңағыдай өзіндік белгілі бір баланс пайда болады. Ал дигидрокверцетин бұл антиоксидант. Антиоксиданттар осы мысалы антиоксиданттар өте көп. Витамин С да кіреді, және де белгілі бір өнімдер де кіреді. Және де осының ішіне дигидрокверцетин де кіреді. Ол антиоксидант негізінен иммунитетті жақсарту қызметін атқарады. Және де жасушалық деңгейде мысалы организмдегі холестерин деңгейін реттеуге қатысады. Сондай-ақ өзіндік жалпы жасушаға болсын, организмге болсын жақсы әсерін тигізеді. Ал магний деп отырғанымыз бұл жалпы организмдегі стрессті азайту, тотығу процестерін азайту мақсатында қолданылатын өнім. Және осы өнімді сіздерге ұсынамын. Соңғысы және белгілі бір жақсы әсерін береді, денедегі ісінуді де азайтады. Артық мөлшердегі суды, артық мөлшердегі өнімдерді организмнен шығаруға өзіндік әсерін тигізеді. Қорытындылай келе, жалпы бауыр өт жолдарын тазалау үй жағдайында осылай жүзеге асады. Және де бастапқыда айтқандай, сіздерде асқынған түрде болатын болса, онда сіздерге бұл кеңестермен қоса дәрігердің көмегіне жүгінулеріңізді сұраймын. Бүгінгі видеомның тақырыбы осы. Сіздерге ұнады деген сенімдемін. Және де келесі видеоларда жүздескенше, бүгін сіздермен болған Таңнан денсаулыққа каналы. Ұнап жатса лайк басыңыздар, комментарий қалдырыңыздар, және де колокольчик басыңыздар, каналымды дамытуға үлес қоссаңыздар деген сенімдемін, ниеттемін. Және де бүгінгі видеомда бірге болғандарыңызға рахмет. Келесі видеода жүздескенше сау болыңыздар.